Түркістан облысында жаңа оқу жылында 51621 оқушы бірінші сынып табалдырығын аттайды. Одан бөлек биылдан бастап облыстағы бірінші төртінші сыныпта оқитын 188 мыңға жуық бала бір мезгіл ыстық тамақпен қамтылу үшін бюджеттен 6 миллиард 197 миллион теңге қаржы қаралған. Жаңа оқу жылында тағы нендей жаңалық бар? Сюжетке назар аударыңыз. Түркістан облысында жаңа оқу жылына дайындық қарқында. Бұл туралы Түркістан облысының әкімі Дархан Сатыбалдының төрағалығымен өткен аппарат отырысында талқыланды. Білім саласына қатысты мәселелер өңір басшысының жіті бақылауында. Жиын барысында жалпы білім беру мекемелерінің қауіпсіздігі мен жылу маусымына дайындықты күшейту тапсырылды. Білім беру ошақтарының жаңа оқу жылына толық дайын болуы мен барлық балабақша, мектепке автобус тасымалдауы жайы толық қамтамасыз етілмек. Балаларымыздың сапалы білім алуы үшін барлық жағдай жасалуы тиіс деген облыс әкімі жауаптыларға бірқатар міндеттерді жүктеді. Оқу басталуына 10 күн ғана қалып отыр, соны енді тездету керексіздер. Капитальный ремонт, сосын көмір тас дайын болу керек, сосын қысқа апрессовка бар. Олардың бәрін өткізу керек, қазандықтарын дайындатыңыз. Бізде қысқа дайындық 100% болады, көмір қысымдау барлығы. Сосын охрана безопасность школа бойынша 100% болады. Түркістан облысында 33 мектеп салынып жатыр. Оның 5-еуі білім күні қарсаңында тапсырылса, жыл соңына дейін 14-ті, және 2024 жылы 14 мектеп пайдалануға берілмек. Облыстағы мемлекеттік 1000 білім беру мекемелері 100% дабыл батырмаларымен қамтылып, полиция департаментінің жедел басқару орталығына қосылған. Кәсіби күзет қызметімен қамтамасыз етілуі тиіс білім беру ұйымдары күзет фирмаларымен келісім шартқа тұру шараларын іске асырып жатыр. Қажеттілікке байланысты білім беру ұйымдарының қоршауы жаңартылуда. Жаңа оқу жылына дайындық жұмыстары жан-жақты жүргізілуде. Биыл осы жаңа оқу жылына бірінші сыныпқа 51621 оқушы келеді. Бұл өткен жылға қарағанда 2 мыңға аз. Білім беру ұйымдарының жаңа оқу жылына дайындығы бойынша өткен аптада атқарылған жұмыстар төмендегідей. Қауіпсіздік мәселесі бойынша облыстағы 936 білім беру мекемелері 100% дабыл батырмалармен қамтылды және облыстық полиция департаментінің жедел басқару орталығына қосылды. Екінші мәселе кәсіби күзет қызметі. Бұл кезге дейін біздің облыста ешқандай кәсіби күзет қызметі болмаған. 573 білім беру ұйымына қою міндеті болды. Бүгін күнге қазір 406-ын, 70% қазір қойдық. Қалғандары бойынша 185 конкурстық рәсімдер жүргізілуде. Жұмыс ағымдағы жыл 28 тамызда аяқталады. Облыстағы 179 білім беру ұйымдарының 102 шақырымын қоршау міндеті қойылған. Оған мемлекет сатып алу конкурстары аяқталып, қазір орнату жұмыстары басталды. Жұмыс ағымдағы жыл 42 айында аяқталады. Сонымен қатар облыстағы ішкі әжетханасын ретке келтіру тиісті 89 мектепке, кәріз жүйесі жөнделуге қажетті 26 мектепке тиісті қаржылар қаралған. Жұмыстар жаңа оқу жылының басында толығымен орындалатын болады. Жылу маусымы бойынша облыста жалпы жылу жүйесін газға өткізу тиіс 70 мектепке облыстық бюджеттен 1665 миллион теңге қаржы қаралған. Бүгінгі таңда 28 мектептің жұмыстары аяқталды 40%. Қалған жаңа оқу жылы барысында жүзеге асырылады. Жалпы білім беру нысандарының гидравликалық сығымдарын өткізуге 165 миллион теңге қаралған. Қазіргі таңда 1275 білім беру мекемесінің 940-ы 74% тиісті жылыту жүйелеріне гидравликалық сығымдаудан өткізілді. Қалған 335 мекемедегі жылу жүйелеріне гидравликалық сығымдау, қысымдау және шайудан өткізу жұмыстары оқу жылының басында атқарылады толығымен. Білім беру мекемелеріне қажетті 120 мың тонна қатты отын сатып алу бойынша жеңімпаздар анықталып, келісім шарттар түзілген. Қазіргі таңда 50 мың тонна қатты отын тасымалданды. Бұл 41%. Қалғандарына қосымша осы тасымалдаушы компаниялардан арнайы біздің қатты отынның дайындығы жөнінде гарантиялық хаттары беріліп дайын отыр. Құрметті Дархан Амангелдіұлы, ыстық тамақ бойынша жаңа оқу жыл басталғанда бізде 1 мен 4-ші сыныптағы 187832 бала бір реттік ыстық тамақпен қамтамасыз етілуі қажет. Бұл бойынша сіздің қолдауыңызбен тиісті 6,1 миллиард қаржы бөлінген. Денсаулық сақтау министрінің нормативтік актісіне сәйкес оқушылар саны 100 адамнан асатын білім беру ұйымдарында асханалар болуы тиіс. Алайда облыста асханасы жоқ 110 мектептің 77-сінде бала саны 100-ге жетпейді. Жалпы осы 110 асханасы жоқ 110 мектептің оқушы саны 8 мың. Ағымдағы жылға аталған 110 мектептегі оқушылар тамақтандыру мәселесін шешу үшін жақын орналасқан асханасы бар мектептерден дайын тамақтарды тасымалдау арқылы шешу жолы ұсынылып отырмыз. Және осы жол арқылы біз аталған 110 мектепті
тамақпен, тегін тамақпен қамтамасыз етеміз. Қазіргі таңда барлық білім беру ұйымдарында асханалардың жобалық қуаттылығы бойынша талдау жасалынып, оқушылар тамақтандыру кестесі оқу ауысымына реттелуде. Себебі мәселен бір бастауыш сыныптарда 500 бала болса, оның асхананың сыйымдылығы 100-150 орындық болған жағдайда ол бәрі түскі үйдің оқушы асханаға сыймайды. Сондықтан да 500 баланы біз 2 ауысымға бөліп түскі үйден жартысы оқиды, түстен кейін жартысы оқиды. Және жаңа 250 бала оқығанда бір реттен тамақ іше алмайды. 2 перерывтің арасында, үзілістің арасында тамақтандыру мәселесі іске асырылатын болады. Әлеуметтік осал топтағы отбасында тәрбиеленіп жатқан балалар үшін мектеп формасы және оқу құралдарын алуға облыстық бюджеттен 1 миллиард 316 миллион теңге қаржы бөлінген. Осы санаттағы 32455 балаға 40567 теңгеден қаралып, ата-аналарының шоттарына қаржылай аударым жасалды. Республикалық мектепке жол акциясы ұйымдастырылып, 10 мыңнан астам оқушы қамтылды. Сондай-ақ отырыста Түркістан облысы білім саласында сапаны қамтамасыз ету департаментінің басшысы Ғалымжан Алматов жаңа оқу жылына дайындық жұмыстары бойынша жүргізілген мониторинг қорытындысын баяндады. Сымбат Науқан, Бекзат Миятбек, Айға қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.